баршаңызға сәлем каналыма қош келдіңіз бүгін сіздерге балалардың ең сүйікті асы сосисковые тесте жасап көрсетемін түйелу өте керемет және өп оңай жасалады міндетті түрде осылай жасап көріңіздер балаларыңыз шоке болады міндетті түрде менімен -мен бірге жасап көріңіз ең алдымен ә, осындай ыдысымызға бөлме температурасындағы айран мен жылы суымызды құйып аламыз міндетті түрде жып жылы болу қажет одан кейін ешқандай иісі жоқ сұйық майымызды құямыз және бір жұма жұмыртқаның ақуызы мен сарыуызынан бөлек ажыратып ақуызды ыдысқа құйып сарыуызды алып қоямыз үстіне қантымызды қосамыз қантты көп қосудың қажеті жоқ содан кейін кішкене ғана тұзымызды және де жаңа яғни упаковкадан ашылмаған балғын ашытқымызды саламыз он граммдай егер сіздің ашытқыңыз бұрыннан бері ашылып тұрса онда мерзімі өтіп кетті деген сөз демек қамырыңыз дұрыс ашымайды сол үшін ашытқыға міндетті түрде мән беріңіз винчикпен жақсылап тұрып араластырып аламыз да ең соңында електен өткізілген ұнымызды саламыз ұнымызды салып ә, жақсылап қасықпен араластырып аламыз алғашында содан кейін барлық ұнымызды салып қолымызбен жұп жұмсақ қамыр илейтін боламыз кішкене ғана қолыңызға қамыр жабысып тұрады онда тұрған ештеңе жоқ сосиска тестінің қамыры осындай болып шығуы қажет осындай ыдыстағы барлығын алып аламыз осындай әдемі бір тегіс түйіршіктер қалмаған қамыр шығады міндетті түрде ашытқымен қамыр ашытқан кезде үстіне міндетті түрде осындай сұйық май қойыңыз сол кезде әдемі ашитын болады целлофанға бетін жауып жылы шүберекке орап бір бір жарым сағатқа қалдырамыз мінекей қыздар менде бір сағаттан аса уақыт өтті қараңыз қамырымыз сондай қолыңызға жабыспайтын өте керемет болып ашиды үстелімізге түсіріп осы қамырды екіге бөлеміз және бір бөлігін қолымызбен осылай жасап бес бөлікке бөліп аламыз менде он сосиска болғандықтан он тесті жасаймын егер сіздерде он екі сосиска немесе одан да көп болса сон қанша керек сонша қамыр бөлесіз ал біз сосискамыздың сыртын қабығын алып тастаймыз да осылай төрт бөлікке бөліп алатын боламыз айта кететіні егер сіздің сосискілеріңіз ұзынша болатын болса онда бес бөлікке бөлеміз менде осындай орташа қысқа болған соң төрт бөлікке бөліп барлығын дайындап аламыз ешқандай да қиындығы жоқ дәл осылай жасасаңыздар да болады тіптен дүкенге өткізсеңіздер де болады енді бір қамырымызды алып ешқандай ұнсыз кішкене ғана сұйық маймен қолымызды майлап аламыз да дәл видеодағыдай қамырымызды ортасынан екі жағына қарай созатын боламыз яғни бір тегіс әдемі болып созылу қажет қатты күш салмай осылай қолыңызбен саусақтардың көмегімен әдемілеп созып алатын боламыз жасалу жолы өте оп оңай міндетті түрде осылай жасап көріңіз дастарханға қойғанға да өте әдемі көрінеді мына жерде сіздерге мен қалай жасалуын көрсетіп жатырмын қамырды теңдей етіп ортасынан бөлеміз да тура осылай ортасына сосискасын салып айналдыра беретін боламыз ешқандай да қиындығы жоқ бір жаққа айналдырсаңыз соңына дейін бір жаққа айналдырыңыз қажет сол кезде әдемі узор шығатын болады осындай бір сосискеге ә, төрт ә, сосисканы салатын боламыз бір қамырға сол кезде барлығына ровно жететін болады мінекей тура осылай жасап аламыз соңғы жағында қамырды бір біріне біріктіріп астыңғы бөлігіне қарай жібереміз егер сіздерге қиын болса тағы да біреуін осылай көрсетіп жатырмын түсінікті болуы үшін өте қарапайым кәдімгі оралып жасалатын сосискеге қарағанда бұл әлде қайда аппетитно және әлде қайда өте әдемі көрінеді және дәмі де сөз жоқ өте керемет болып шығады міндетті түрде жасап көріңіздер тура осылай барлығын жасап аламыз оған сосискені жасап осылай бір біріне шамал алыстау қылып орналастырып противеньге тізіп шығамыз ендігіде үстіне жанағы қалған бір сары уызымыздың үстіне бір ас қасық сүтімізді құйып осылай қамырдың үстіне жақсылап жағып шығатын боламыз сап сары қылып бұл бізге әдемі сарғыш болып пісуіне көмектеседі құрметті менің көрерменім егер менің видео рецептім ұнап жатса лайк басып өз пікіріңізді қалдырып кетіңіз және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз Қымытқасын жақ болғаннан кейін үстіне әсемдік үшін кунжуттың ағын және қарасын осылай әдемілеп сеуіп шығатын боламыз бұны олай жасамасаңыздар да болады енді өз еріктеріңізде пешімізді қыздырып 180 градуста 25-30 минутта да пісіріп алатын боламыз қараңыздар осылай әдемі болып пісіп шығады дәмі өте керемет ал жұмсақтығын сөзбен айтып жеткізе алмаймын қараңыздар видеода енді сіздерге толық жеткізе алмасам да сосискасы ортасынан түспейді ол үшін де мойымдамаңыз мінекей жұмсақтығын қараңыз былқылдап тұрады кәдімгідей ауызда салсаңыз еритін дәл осылай упаковка жасап дүкенге өткізсеңіздер де болады сіздерге ас болсын